Центральная Азия, как и многие регионы планеты, соприкасается с экологическими бедствиями огромных масштабов. Прежде всего, это зло, которое касается трагедии Аральского моря. Его объем сократился более чем в 3 раза. Площадь 2 раза. Берег отступил на 80 километров. Минерализация воды возросла 4 раза. Пустыня поглотила 2 миллиона гектаров пахотных земель. Радиус действия пыльных бурь достигает 300 и более километров. Все это оказывает негативное влияние на санитарную ситуацию в регионе. По своим экологическим, социально-экономическим последствиям, проблема Арала, по мнению экспертов ООН, представляет собой одну из самых больших бедствий 20 века. Гибель Аральского моря несет непредсказуемые последствия для всего мира. Мы обращаемся к мировому сообществу с призывом оказать содействие спасению Арала и Приораля. Со аралда тозу өсті. Бұл халықтың теңіздің маңайына түскен бір үлкен бір ауыр тағдыр теңіздің жоқ болып кету. Мұнан мінекей 10-15 жыл бұрын бүйірлерде аз ғана болса да су бар еді. Бұл да бір халыққа қуаныш еді. 75 жылдардан кейін су тезден қайта басылады.
Родился в 1934 году на Амударье. Вырос здесь, в Кракалпаке. Учился, закончил школу. Потом, значит, закончил училище морское. Стал плавать по Аральскому морю. Потом после плавания, значит, меня назначили замначальника капитаном порта. Потом, значит, начальником морского рыбного порта. Пока, значит, существовало Аральское море и наша рыбная промышленность. Что можно сказать про Арал? Лучше, наверное, сказать про Арал то, что осталось от него, а не на сколько километров он отошел от берега. Осталась 1/4 его часть. Это, значит, остров Возрождения, остров Лазарева и, значит, Тигровый мыс. Они все уже подсоединились, и теперь море как бы разделилось на две части. Восточная часть ее совершенно сухая, а западная часть более приглубая. Ну, в порядке, наверное, метров 25. Проблема Аральского моря, она началась с 64-го года. С 64-го года, в связи с тем, что Туркменский канал ввели, значит, в действие, уровень Аральского моря стал резко падать. Вот. И примерно наша рыбная промышленность, значит, при этом существовала до 80-го года. В тяжелых условиях, трудных условиях приходилось, да, производить добычу и вылов рыбы. И идти за, так сказать, за водой. Это была первая бухта, там у нас вторая бухта, третья, четвертая бухта. Четыре бухты мы все копали и кочевали за водой. Вот. А потом уже, когда совершенно в 80-м году дальше невозможно стало, значит, идти за водой, и, значит, на этом рыбная промышленность прекратила свое существование здесь, на юге Арала. Вот то, что осталось от этого Арала. Из рыб, которые раньше действительно изобиливали в этом водоеме, осталась единственная камбала, которую запустили в 1974 году. Она, значит, приспособилась к солености Аральского моря и до сих пор пока, значит, живет здесь и размножается даже. Казахстан систематически на севере Аральского моря в зимнее время ее вылавливает. Но нам, у нас таких условий нет, поэтому, конечно, наша промрыболовство пока здесь не производится. Thank you.
Урауна байланысты хазы бізің Мойнақы районымызда бірқанша аурулардың саны көбейіп атты. Мысалы үшін айтсақ, асқазан ішек кеселіклерінен бауыр қаттыласуы, бауырдың созылмалы аурулары, бүйрек тас кеселіклері көп. Соларды емдеуде хазы бізге бірқанша қиын. Пікіріміздің дәлелі жаңа реанимация бөлімінде жатқан баланы көрдіңіздер, бүйрегі жетіспеушілігі болып, әмме жағы ісіп, әзір оның организмінде жікісе шығу қиылдасып атты. Бұл бала Нүкісте де Ташкентте де емделіп келді. Енді экологияның ақыбаты іш жатқан су жаман, оның қаттылығы көп, тұзы көп, соның себебінен осындай жағдайлар болып отыр. Жағдайда давам ете беретін болса, біздің районымызда бұл жоғарыда аз көрсетілген ауруларға, мысалы үшін, балалардың шала туылуы, туберкулез кеселіклері, қазірдің өзінде де көп, бұдан да көбейіп кетуі мүмкін. Бұдан кейін оның психикалық жетіспеушілігі, рухы жетіспеушілігі балалардың арасында көп. Олар да көбейіп кетеді. Үсінде проблемалар бар, басқа және конкретті не болса айта береміз қой.
как вот в очереди стоим за мукой. Вот. Воды нету. Воды нету. Вот. Рыбы нету. Рыбы море нет. Ушло. Море ушло. Ладно, все это пускай будет в прошлом. Это должно так по природе быть. Ну скажите, почему сейчас пить-то нечего? А вы гуманитарную помощь дали, то берете цену с нас. Гуманитарную помощь кто вам дал? А вот поставили эти опреснители. И с них берут деньги. Это ЮНЕСКО или... Я не знаю кто. Мына өзімнің бидетімнің арғасынан осы бақты осын неде мына гүлдердің нелерді барлық ауырманшылық болса да судың жағдайына қарамастан балаларым нелерімнің несі жақсы болу үшін һәм мына халықтың жағдайын несіне көбейтіп мына өзімнің емдірілуі үшін мына кешір тұқым гүл тұқым басқа нелерді һәм мына дарақтарды кранда су болмағандықтан болса да шөлініп атса да мен осыларға жақсы қараудың нәтижесінде мен осындай іс істеп жатырмын көзге көрнекті болайын атақлы бағымын болайын мына шарбағы мына жүзіме мына нем осыларменен мақтаныш етемін деп Қазанда майын қайнағай, құманда шайын қайнағай. Бақтым күліп мұдамы, сәбет, мұна келген келіншек бол, болғай үйіңіз. Лайық!
А бұлдан 10 жыл алдын, енді бұйылдың бәрі теңіз болып дегенге ешкім сенбейді. Қараң, төгілді кеңістік. Бұрын сүйердің бәрі толқын еді. Кемелер, шағалалар, балықшылар, кешті жұмыстан шаршап жатқан балықшылардың жүздеріне қарағанда қандай қуаныш еді. Ал әзір кешті ондай қуанышыларды сіз сұратпайсыз. Теңіз әзірмінегі 80 километр, 90 километр кетіп қалды. Енді бұл теңізді қайттан әкелудің қандай жолы бар? Біз сонша 20 жыл, 15 жыл сенімдерге сеніп келдік, уәделерге сеніп келдік. Тек сіздің әзі көріп тұрған кемелеріңіз, бұл ақырғы кемелер, бұл естеліктер. Мен ойлаймын, 20-шы ғасырдың ең ақырғы қайғылы естеліктерін білді. Қараң, ешкім бұйырды теңіз болды дегенге сенбейді.